Жаңалықтар қызметі өз жұмысын одан әрі жалғастырады. Студияда Жамбыл Зинолла. Мемлекеттік функцияларды бәсекелес ортаға беру бүгін мәжіліс қабырғасында талқыланып жатқан мәселелердің бірі осы. Дәл қазір әріптесім Дариға Ташенова тікелей байланысқа шығып, заңға қандай өзгеріс енгізілетіні жайлы баяндауға дайын. Дариға, сөз тізгін өзіңізде. Қарыл күн, Жамбыл. Я осыдан бірер минут бұрын ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов осы тақырып бойынша депутаттар алдында баяндама жасаған болатын. Өз сөзінде ведомство басшысы заң жобасының тиімді тұстарын атап өтті. Ең алдымен мемлекет функцияларын бизнеске бермес бұрын министрлік атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп отандық нарықтың барлық мүмкіндіктерін терең зерттеді. Бизнес мұндай жауапкершілікке қаншалықты дайын екендігі де анықталды. Осыған орай министрлік өз ұсыныстарын әзірледі. Айта кетейік, бұл жаңа жылдық арқасында 3 кодекс пен 4 заңға өзгеріс енгізілмек. Мәселен, олардың арасында экологиялық аудит, денсаулық сақтау, әкімшілік құқық бұзушылық, мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстар және де кәсіпкерлер құқығын қорғау сынды салалар бар екен. Дариға, егер кейбір мемлекеттік функциялар бәсекелес ортаға берілетін болса, қызмет көрсетуін шарықтап кетпей ме? Сұрағыңызға рахмет, Жамбыл. Бұл мәселе мәжіліс депутаттарында алаңдатып отыр. Министр Тимур Сүлейменовтың айтуынша, қызмет көрсету құны қатаң қадағаланып отырады. Егер бизнес жүктелген міндетін атқара алмайтын болса, ол функция мемлекет қарамағына қайтарылатын болады. Айта кетейік, жауапты министрлік аталған мақсаттарды орындау үшін жұмысты 3-7 негізгі кезеңге бөліп қойды. Осыған орай әлі де талқылаулар жүргізіледі деп жоспарланып отыр. Ал әзірге айтарым осы, Жамбыл, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, көрермендеріміздің естеріне салайық. Әріптесім Дариға Ташенова мәжіліс қабырғасынан тікелей байланысқа шықты. Ақмола облысында ауылдың 76 мың тұрғыны компьютерді игеріп жұмыс істеуге машықтанды. Қазір 500-ден астам арнайы жаттықтырушылар білім беруге дайын. Олар үшін мектептер мен колледждер 525 кабинет әзірлеп, елдің өркениет көшіне ілесуіне мүмкіндік ұсынады. Неге өркениет көші дейміз? Өйткені аға буын өкілдері де енді үйде отырып, компьютермен төлем жасап, ғаламтор кезіп, ақпарат алуды меңгеріп алды. Мен мынандайды вообще өмір бойы естімеген кісімін. Өзім жасым 70-ке келіп қалса да, сондай шын ниетіммен оқып, интернеттен қарап, соны істеп жатырмын. Мысалы, мен балаларым Степногорда тұрады, соларға ақша жібердім. Через мобильный кошелегім бар, содан жібердім. Сосын светке төледік, коммунальный услуги дейді ғой. Балаларыма, немерелеріме не сотовый телефондарына единица жібердім. Батыс Қазақстан облысында биыл 5192 оқушы мектеп бітірді. 3750 түлек алдағы ОБТ сынағына қатысады деп жоспарланған. Айта кету керек, ұлттық бірыңғай тестілеу форматының өзгеруіне байланысты талапкерлер мамыр айының 29 мен маусымның 9 аралығында қорытынды аттестаттаудан өтеді. Ендігі меже ОБТ, яғни жоғарғы оқу орнына түсуге арналған емтихан. Өңірдегі барлық тестілеу өткізу бекеттері талапқа сай жабдықталған. Оқушылардың тасымалы, қонуы мен қоғамдық тәртіптің сақталуын қамтамасыз ету жағы да пысықталған. Жалпы өңірде ОБТ-ны ұйымдастыруға 7 582 000 теңге бөлінген. Тестілеуді өткізу мен ұйымдастырудағы ерекшеліктерге келсек, оқушы белгілі бір себепті жағдайлармен қатыса алмаған жағдайда келесі ауысыммен тапсыруға мүмкіндік алады. Сонымен қатар, мектепте оқыту тіліне қарамастан талапкерлер өз қалауына сай тілді тестілеуді тапсыра алады. ОБТ өткізуге 6 аудитория бөлініп тұр. Олардың бәрі де ОБТ технологиясына байланысты жабдықталған. 6 аудиторияда да металл іздегіш, видеокамера орнатылған, ұялы телефондардың тұншықтырғыштары орнатылған бәріне де. Маусымның 20-сы, 21-сы, 22-сі біздің облыс бойынша ұлттық бірыңғай тестілеу өткізу күндері белгіленді. Ұлттық бірыңғай тестілеу пункттері біздің облыста бұрынғышасы 9 пункт. 20-сі маусым күні бізде Ақжайық, Бөрлі, Бөкеорда, Жәнібек, Қазталов, Қаратөбе, Сырым, Тасқала, Шыңғырлау аудандары тапсыратын болса, 21-сі маусымда Жаңақала ауданы тапсырады және 2 кезеңде 20-22 маусым аралығында Зеленов, Теректау, Орал қаласының оқушылары тапсырады.
Алматы облысының мемлекетті құрылыс сәулет бақылау басқармасы өңірдегі салынып жатқан құрылыс нысандарын тексере келе 230 әкімшілік заң бұзушылық дерегін анықтады. Нәтижесінде 38 құрылыс компаниясын сот органдары кінәлі деп таныды. Енді әлгі компанияларға тиесілі 10 шақты нысан сүріледі. Ведомство басшыларының айтуынша ол ғимараттар рұқсат құжатынсыз салынған. Олардың ішінде бірқатар қонақ үй кешендері, мейрамханалар, техникалық қызмет көрсету орталықтары мен сауда үйлері де бар. Қазір жол бойындағы қызмет көрсету нысандарының құрылысы айрықша бақылауға алынды, деді мамандар. Өз бетінше салған құрылыстар бойынша 299 іс қаралды, оның ішінде 57 материалы сотқа жіберілді, әкімшілік сотқа жіберілді. Ал Семейде шомылу маусымы басталғанмен тұрғындар жағажайсыз қалатын түрі бар. Былтыр Түйе Мойнақ аралында салынған нысанның бүгінде ізі де қалмаған. Ыңғайсыз жерге орналасқандықтан демалыс орны көктемгі су тасқыны кезінде қатты ағынға шыдас бермей шайылып кетті. Қала басшылығы бұл мәселенің оң шешімі биыл табатынын айтып, елді сендіруде. Енді жаңа жағажай Ертіс өзенінің сол жағалауынан салынады. Былтыр біраз дүние суға ағып еді. Онда 100 автокөлікке автотұра құтқарушылар бекеті де қарастырылған. Одной из причин несчастных случаев на водоемах. Суға кету оқиғаларының көбі тап осы жабдықталған жағажайдың болмауымен тікелей байланысты. Бірнеше жылдан бері жөн түзу жер табылмай келеді. Бұл жергілікті әкімдік қаржы бөліп, бұрын қалқымалы көпір болған жерден арнайы орын ашылмақшы. 90 мың шырай гүл, сәлбен мен барқыт гүл Астананы көркейте түспек. Мұндай әдемі сыйлықты оңтүстік Қазақстан облысының шаруасы Астананың туған күніне сыйлады. Октама Дурасуловтың айтуынша, ол жыл сайын жылыжайда миллионға жуық гүл өсіреді екен. Өткен жылы оның гүлдері Экспо халықаралық көрмесінде көз тартар көрік берсе, Өскемен, Талдықорған, Алматы көшелерін сұлулыққа бөлеген. Биыл алғаш рет Қырғызстанға экспортқа шығарылған гүлдерді шаруа келесі жылы Ресей нарығына шығаруды жоспарлап отыр. Сыйлық тиеген жүк көлігі жақын арада елордаға бет алмақ. Сыйлықтарды жасай береміз, Құдай қаласа біздің гүлдер Астанамыздың тұрғындарын, қонақтарын көзін қуантып, адамдарға қуаныш сыйлап атқанды көріп, мен де құрсан болдым, қуандым. Елбасының Қытайға жасаған сапары бірқатар нәтижелі іске бастау болды. Яғни саяси, экономикалық, әлеуметтік және ауыл шаруашылығын дамыту аясында бірқатар ортақ келісімдерге қол қойылды. Бұл еліміз үшін өте тиімді, дейді сарапшылар. Маңызды ортақ шешімдердің бірі екі ел арасындағы тауар айналымын арттыру. Мәселен, Қытай Халық Республикасы біздің ауыл шаруашылық өнімдеріне, мал және ара шаруашылығына қызығушылық танытып отыр. Ортақ санитарлық келісім жасалды. Яғни отандық ет өнімдері Қытайға да экспортталады. Шанхай ынтымақтастық ұйымының Циндао саммитінде Қазақ елінің басшысы құнды идеялармен бөлісті. Соның ішінде президент Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған Бейжің, Астана, Мәскеу, Берлин бағыты бойынша жоғары жылдамдықпен жүретін темір жол магистралін салу туралы ұсынысын ерекше атап өткім келеді, дейді Қытайдың халықаралық қатынастар академиясының сарапшысы. Қазақ президенті ұсынған бұл жобаның стратегиялық маңызы зор. Ұйымға мүше елдер арасындағы сауда экономикалық байланыс артқан сайын, халықтар арасындағы барыс келісте жиілейді. Ал аталған темір жол желісі Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің тиімді байланыс орнатуына қолайлы жағдай жасайтын еді. Сондықтан оның мәні зор. Неміс сарапшылары Қазақстан президентінің Қытай Халық Республикасына жасаған сапарын табысты деп санайды. Сондай-ақ келіссөздер екі тарап үшін де тиімді боларына сенімді. Гюнтер Кнабенің айтуынша, әлемдегі ең жылдам дамып келе жатқан экономика мен бірлескен жобаларды жүзеге асыру жоғары қаржылық қарқынға келеді. Нұрсұлтан Назарбаевтың Қытайға жасаған сапары экономикалық серіктестіктің нығайғандығын білдіреді. Тараптар көптеген бірлескен жобаларда жүзеге асыруға келісті. Олардың ең маңыздысы, екі елдің кәсіпкерлері Қазақстандағы мұнай өндеу зауытының құрылысына бірге қатысады. Сондай-ақ машина құрастыру саласы бойынша серіктестік еселенбек. Яғни Қазақстан Қытаймен бірге технологиялық ілгерілеу үдерісіне шығады.
Енді өзгеде жаңалықтарға, Гватемаладағы Фуэго жанартауы қайта оянған секілді. Елдегі ұлттық сейсмология институтының дерегі бойынша жанартаудан шыққан газ бен күл 5 шақырым биіктікке дейін жетіп, кратерлер жарылып жатыр. Мамандардың айтуынша, күл 15-20 шақырымға дейін таралып, елді мекендер зардап шегуі мүмкін, тіпті ел астанасы Антигуаға да жетуі ықтимал дейді олар. Еске сала кетейік, Фуэго жанартау маусымның басында атқылай бастады. Ресми дерек бойынша сол уақыттан бері салдарынан 117 адам қаза тауып, 57 кісі жарақат алған. Жанартаудан шыққан күл 10 шақырым биіктікке дейін көтеріліп, 2 миллион халық тұрып жатқан 5 өңірді шарпыған, ал оның биіктігі 3,7 шақырымды құрайды. Фуэго жердегі ең белсенді жанартаулардың бірі саналады. Бангладештің оңтүстік шығысында муссондық жауын шашыннан лай көшкіні орын алып, салдардан 12 адам қаза тапты. Ресми деректер қайтыс болғандар арасында рохинджа этникалық тобының екі босқыны бар екенін айтады. Апат Рангамати және Кокс базар округы маңында болған, жергілікті билік тұрғындарды қауіпсіз аймаққа көшіруге кірісетінін хабарлады. Қазір Кокс базар маңында су арқылы таралатын ауру көптеп кездесіп жатыр деген мәлімет бар. Ол маңда мыңдаған босқындар бамбуктен жасалған лашықтарда өмір сүреді. Бангладеш үкіметінің метеорология департаменті жаңбыр әлі де жауады деп болжайды. Македония Республикасы төңірегіндегі даудың шешімі табылды. Енді мемлекет солтүстік Македония Республикасы деп аталатын болады. Бұл туралы ел премьер-министрі Зоран Заев баспасөз мәслихатында берген сұхбатында жариялады. Ол шешімді тарихи маңызы зор оқиға деп атап, елдің өркендеуінің кепілі екенін алға тартты. Еуроодақтың дипломатия басшысы Федерика Могерини мен НАТО-ның бас хатшысы Йенс Столтенберг те бастаманы құптап отыр. Могеринидің айтуынша, ресми Скопье мен Афин қол жеткізген келісім оңтүстік шығыс Еуропаның жандануына септігін тигізеді. Ал Столтенберг болса, жаңа атау аймақтағы бейбітшілік пен тұрақтылықты нығайта түседі дейді. Айта кетейік, осы атауға байланысты Афин мен Скопье арасындағы дау-дамайдың басталғанына 25 жылдан асты. Грек елдегі Македония облысымен шатастырмас үшін республика атауын өзгертуді талап етіп келген. Франция астанасы Парижде полицейлер кепілдікке алынғандарды құтқарып қаскөйді қамауға алды. Бұл туралы елдің ішкі істер министрі өзінің твиттердегі парақшасында хабарлаған. Жергілікті ақпарат құралдарының дерегі бойынша қастандық жасаған адам 27 жастағы Марокко азаматы болып шықты. Естеріңізге сала кетейік, ол Париж қаласының солтүстігінде екі адамды кепілге алып, Иран елшілігімен тікелей байланысқа шығаруды талап еткен. Көп ұзамай тәртіп сақшылары ғимаратқа шабуыл жасап, оны қолға түсірген. Әзірге қаскөйді бұл әрекетке не итермелегені белгісіз. Қазір осы оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Павлодардың іздеу жасағы халықаралық Москва Брест бронды жүгіру шарасына қатыспақ. Патриоттық шара маусымының 16-сында Ресей астанасынан бастау алады. Ал 21-ші маусымда Брестте 1941 жылы болған кескілескен ұрыстың көріністері көрсетіледі. Бұл бағыттың ұзындығы шамамен 2300 шақырымға созылады. Әскери көліктер керуенін 50-ші жылдары шығарылған бронды техникалардан бастап заманауи әскери машиналар құрамы. Ресейлік іздеу жасақтары мұндай шараны осымен екінші мәрте ұйымдастырып отыр. Биылғы жылы алғаш рет Қазақстан қосылды. Аталған шараға 6 елдің іздеу жасақтары барады. Павлодар облысы Қазақстанның атынан қатысады. Павлодарда өткен форумның арқасында біз бір-бірімізді тағы бір мәрте көріп, жаңа әріптестік бойынша келісімге қол жеткізіп отырмыз. Өйткені жұмыс барысында құжаттарды тексеру, туыстарыңыз деп табусында көптеген сауалдар туындайды. Ақтаудағы кедендік бақылау қызметінің ішші литтері ел байқауында бірінші және үшінші орындарға ие болды. Алматыда өткен сайыста мемлекетті кірістер комитетіне қарайтын құрылымдық бөлімшелердің кинолық мамандары бақсынаған болатын. Есірткі іздеу бойынша өткен жарыста маңғыстаулық Нұрбол Сабановтың Барби есімді қызметтік ете топ жарды. Сондай ақ үздік үштікті Бауыржан Аманғалиевтің Есон есімді сенімді серігі қорытындылады.
Жарыс жеңімпаздары қазір шекара күзетінде жүр, ал Бауыржан Аманғалиев пен оның қызметтік еті Есон қызмет аралық демалыста біліктілік шыңдауда. Мұнда жұмыс уақытта 9-да басталады. Есон таңғы асын ішіп, иесімен бірге серуендеген соң күнұзақ жаттығулар жасайды. Кешкісін әуежай немесе Ақтау теңіз портында күнделікті міндетін атқарады. Есон есірткі заттарын іздеуге үйретілген. Өткен жыл ақпан мен мамыр айы аралығында үш айда Алматы қаласы кинология орталығында оқып, содан бері есіммен бірге жұмыс жасаймын. Өткен жыл әуежайда бір дерек ашылды, кептірілген марихуана болды. Экспертизаның несі қорытындысы бойынша. Әуе кемелерінің теңіз кемелерін тексеруге мобильді топтармен шығып тұрамыз. Әуе кемелері негізгі түнгі уақытта болады. Кешкі 8:30-нан таңғы 6:30-ға дейін. Ережеге сәйкес иісшіл ит аптаның барлық күнде иесінің жанында болуы керек. Кинолог маманның еңбек демалысына сенімді серігін ала кетуіне де рұқсат беріледі. Мұның барлығы қызметтік иттің жұмыс барысында берілген командаларды болжытпай орындауына ықпал етеді. Стоять! Ақтаудағы кинологиялық орталықта 13 қызметтік ит күтіп бапталады. Бельгиялық және неміс овчаркалары, спаниелдер мен лабрадорлар, контрабандалық валюта, киік мүйіздері, есірткі және жарылғыш заттарын табуға бейімделген. Иісшіл хайуандар мұнда 8-10 жыл қызмет етеді. Бұнан соң жазбаша өтінішпен иесінің үйіне жіберіледі. У нас есть имитаторы наркотических средств, героина, кокаина, марихуаны, опий. И все эти имитаторы, с помощью этих имитаторов мы приучаем собак к поиску наркотических средств. Қызметтік иттердің ішілігін тексеру үшін біз қазір тәжірибе жүргіземіз. Героин ұсатқыш ұнтағы салынған мына целлофан пакет артымдағы жаттығу алаңындағы жолдорбаларға емес, менің қалтама салынатын болады. Оны Есон есімді ит табалар мекен, бірге көрейік. В Алмате на территории кинологического центра. Алматыдағы кинологиялық орталықта бейл 16 рет еліміздің ең таңдаулы мамандары бас қосты. Дәстүрге сай, ешкімге дес бермей, жарыс жеңімпаз атандық. Достастық елдері шеңберінде өтіп жүрген байқауларда да бірнеше жыл қатарынан жеңісті қолдан бермей келеміз. Тәжірибемізді одан әрі шыңдай түсу үшін Ақтауда озық үлгідегі жаттығу алаңын салу жоспарда бар. Түркмен және өзбек елдерімен шектесетін өңірдің кедендік бақылау бекеттерінде былтыр иісшіл иттердің көмегімен 14 қылмыстық деректің бет ашылды. Ал өткен 6 айда әуежайдан есірткі алып өтпек болған 3 адам ұсталды. Айта кетерлігі, жұмыс кезінде қызметтік иттер тұмылдырықсыз еркін жүреді екен, яғни олар қоғам үшін қауіпсіз. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24. Және тағы бір ақпар. Цин династиясына жататын Қытай императоры Цянь Лун заманында жасалған фарфор құмыра Париждегі Сотбис аукционында 19 миллион долларға сатылды. Бұл Франция бөлімінде бұрын соңды болмаған рекордтық көрсеткіш. Тауар көзделген бағадан 20 есе қымбатқа сатылған. Ең қызығы өнер туындысы Франция отбасыларының бірінің шатырындағы аяқ киім салатын қорап ішінен табылған. Осындығы 30 сантиметрді құрайтын құмыраның сыртында бұғы, құс және қарағай бейнеленген. Сотбистің дерегі бойынша бұл әдемі туынды Қытай мен Жапон мәдениеті сәнге айналған 19-шы ғасыр кезінде Францияға жеткізілген. Оның соңғы егесі 1947 жылы қайтыс болған. Ал жаңа егесі өзінің кім екенін құпия етіп сақтауды жөн санады. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.